I'm the Avatar. Аватар өзегінде қарапайым ертегі. Сиқырлы қабілеті бар жасөспірім қаһарманның дүние жүзін шарлап, адамзатты азаптан құтқаруы әр жас баланың қиялын ұстар қойылым. Ондай туындылар сан алуан. Дегенмен іске асырылу сапасының үздіктігі арқасында Аватар мыңдаған негіздес әңгімеден айрықшалана ғана қоймай, терең әрі мәнді идеяларды ересек пен жасқа бірдей жеткізеді. Бұл бейнеде Аватар соңғы ауа бүгіші туындысының техникалық аспекттерінің жетістіктерін тізіп сипаттамақ емеспін. Мен одан гөрі осы туындының аталмыш техникалық аспекттерінің көмегімен қандай тақырыптарды қозғай алатынына көңіл бөлгім келеді. Туындының түгеліне, яғни бірінші кітаптан үшіншіге дейінгі сюжетке спойлерлік ескерту. Бірінші тақырып – консерватизм және прогрессивизм. Солтүстік су тайпасында Катара Паккуның шәкірті болуға сұранады. Пакку қыздарға су бүгіші болуға рұқсат етпейтін дәстүрмен негізделіп, өтінішін қабылдамайды. But our tribe has customs, rules. Ашулы қақтығыстан кейін Катараның ерекше дарынына куә бола тұрып, шәкірт болуға лайықтылығын мойындамайды. Бұдан соң ол Катараның әжесі өзінің жастық жары болғанын біледі. Катараның әжесі солтүстік полюсте өсіп, Паккуға атастырылған еді. Өз қарсылығына қарамастан дәстүр бойынша Паккуға үйленуге міндетті болған Канна оңтүстік полюске қашқанды. Gran wouldn't let your tribe's stupid customs run her life. That's why she left. It must have taken a lot of courage. Бұл атастыру дәстүрінің жаңа бір құрбаны болмақ тайпа принцессасы Юэ қақтығыс орнынан жылап қашады. Енді өз алдында дәстүрмен келіспеген қашқын жарының ұрпағы тұрып, шәкірті болуды өтінген соң, Пакку тайпа қағидаларын сөзсіз ұстану құнын қайта ойластырады. Расында, тұлға өз дарыны және ынтасымен лайықты болса, неліктен оның жынысы шешуші фактор болуы тиіс? Неліктен үйленгісі келмейтін тұлға үшін бақытты өмір сүрудің амалы ғаламшардың қарсы жағына қашу болуы тиіс? Нәтижесінде, Пакку Катараны үйретуге келіседі. Ұзақ өмір бойы ұстанымдардан ауытқымаған кісі өзі үшін, тайпаның болашағы үшін ауыр шешім қабылдайды. Оңтүстік су тайпасына жәрдем беруге келген Паккуның осы ерлігі Камма үшін Паккуға өз еркімен үйленуге түрткі болады. But how about a hug for your new grandfather? That's so exciting! You and Gran must be so happy to have found each other again. Екінші тақырып – индоктринация және тарихты бұрмалау. От ұлты мектептерінде өңделген тарих оқытылады. Баяндау бойынша, от ұлты ауа көшпенділері әскерімен шайқасты. What year did Firelord Sozin battle the Air Nation Army? Ескі дәуірдің тумасы Аң, әрине, бұл тарихтың түгелі жалған екенін біледі. Бейбітшіл ауа көшпенділерінде ешқашан әскер болмаған. Олар от ұлты қолынан шайқассыз қырылды. От ұлты білім беру жүйесінен бастап өз азаматтарына отанды әрқашан мадақтап, сөзсіз бағынып, жау елдер тұрғындарын мәдениетсіз, рақымсыз жабайлар деп қабылдау қағидаларын таңады. If you have any illusions about employing that brutish savagery that passes for bending among you people, forget them. Империалист жүйелер өз отаршыл бастамаларын халқы алдында ақтау үшін кез келген ұсақ негіздемені қолданады. Алайда агрессор тарап пацифист мемлекетке шабуылды қайсылтаумен ақтар? Шынымен, ешқандай бұрмаланған ақиқат фактордың бар болуы мүмкін емес. Азаматтардың отанының геноцидтік зұлымдығы әділ болғанына нану үшін тек жалған уәж нәтижелі болады. Ұлы отан қаһармандары ауа көшпенділерін адал шайқаста жеңді. Ұлттық білім беру жүйесі баяндамасы осындай. Ал мектеп оқушылары сол заманның куәсінің көмегінсіз оқытылатын бағдарламаның жалған екенін қалай білер? Аватар сериалында сансыз рет жау немесе дос халықтың жеке өкілдерінің өз халқымен бірдей ойламайтыны бейнеленеді. Джонг, от ұлты дезертирі, Пяңдау, игі от ұлты азаматы, Камма, қатыгез оңтүстік су тайпасы тумасы, Джет артық кететін жер корольдігінен шыққан көтерілісші. Аватар кез келген дерекке сөзсіз сене бермей, ақиқаттығын сынау маңызын жеткізеді. Тұлға жайлы пікірді асыға қалыптастырмауды үйретеді. Үшінші тақырып – қауіпсіздік, тәртіп және тоталитаризм. Әңгіменің жарты ұзақтығы барысында бас қаһармандар Ба Сиңсе биік қорғанды қаласын соғыстан сақ жалғыз мекенде біледі. Қорған ішінде от ұлтынан қауіп расында төнбейді. Алайда қаһармандар жер корольдігі астанасына өз басымен қонақ болғанда әділетсіздік от ұлтымен шектелмейтінін ұғады. Биік қорғанмен қоршалған Ба Сиңсе ішінде соғыс жоқ. Сыртқы әлемдегі соғыс құрбандары қалаға көптеп босқын болып енеді, бірақ жергілікті қауымда ол қайғысы жайлы үндемеуге мәжбүрленеді. Бейбіт өмір салтын сырттан да, іштен де ешкім бұзбас. Ал жергілікті әлеуметте кез келген адам үкіметпен келіспейтін дау шығара бастаса, оның даусы дереу басылады.
You can't mention the war here. And whatever you do, stay away from the Dai Li. Дайли агенттері қоғамдық тыныштықты күшпен қамтамасыз етеді. Азаматтарды үнемі бақылайды, жүйеге күмәнданатын тұлғаларды қудалайды, жіберілетін хаттарды қабылдаушыға мәлім етпей қағып алады. Our economy would be ruined. Our peaceful way of life, our traditions would disappear. In silencing talk of conflict, Ba Sing Se remains a peaceful, orderly utopia. The last one on earth. 100 жыл бойы басып алынбаған қала атағының құны осындай мекен. Бұндай антиутопияны жас балалар тек қиялды шығармаларда кездестіреді деп елестетуі мүмкін. Дегенмен шын өмірде көрші мемлекеттерде, тіпті өз елімізде бұндай ахуал бар екеніне көздері ашылуына осы сюжет түрткі бола алады. 4-ші тақырып: тәрбие және бала психикасы. От принці Зуко және от принцессасы Азуланың бала шағы өте қиын болды. Отаршыл атасы және әкесінің екеуіне де қойған талаптар арқасында ерте жасынан қатыгездік пен нәтижелілік қана марапатталған еді. Бұндай тәрбие әрине екеуінің де психикасына қауіп төндірді. Әкесі Озайдың қатыгез тәрбиесінің жаман ықпалын анасы Урсаның жылы сүйіспеншілігі ғана өтей алды. Алайда ол сүйім екі балаға бірдей үлестірілмеді. I could sit here and complain how our mom liked Zuko more than me, but I don't really care. Урса сәтсіздікке жиірек ұшыраған Зуконы мәпелесе, нәтижелі Азула бұл қарым-қатынасты қызғанумен бақылады. Ақырында аналары отбасынан ерте қашуға мәжбүр болған сәтте, отбасында қаталдық қана қалды. 13 жасында генералдар жиналысында әскердің қамын ойлап, қарсы сөйлей шыққан Зуконы әкесі жазалап, елден қуып жіберді. Бұдан бастап Зуко үшін елге қайтудың жалғыз амалы аватарды тұтқынға алып, әкесінің құрметін қайтару болды. Намысы мен тағдыры осы бір шартқа сүйенетін болды. Қатыгездік пен нәтижелілік өмірдің жалғыз құндылықтары. Әкесі Зукода еш сүйіспеншілік үлесін қалдырғысы келмеді. Бірақ ағасы Айро Зукоға осы саяхатта серік болып, жаңа амалды қарастырғызады. Айро да кезінде нәтижелілікті көздеген принц еді. Даңқ үшін қырылысу ақысын баласы мерт болғанда танып, өмірдің мәнін жаңадан іздей кетті. Өз баласының өмірін үзген от ұлтының отаршыл зұлымдығына інісінің де құрбан болуын қаламай, соның алдын алғысы келетін Айро Зуконың өз еркінен айырылып, жолынан таймайтынын қадағалайды. Саяхат барысында Зуко сыртқы әлемнің тұрмысы мен қинауын таниды. Бүкіл әлемнің соры өз әулетінің мойнында екені оған мәлім болады. Айроның өмірге ашық көзқарасы әсерінен Озайдың қатыгез жолын қуудың қажетсіздігін біледі. Және бастысы, өз тағдыры әкесі жазған тағдыр емес, өзі қабылдайтын жол екенін аңғарады. Нәтижесінде Зуко әкесінің отаршыл ниеті, ержетпеген ұлын физикалы және менталды жаралағаны жөнсіз әрекет болғанын өз бетіне айтады. It was to teach you respect. It was cruel and it was wrong. Басында еліне қайтуды ғана армандаған Зуко, енді орындалған арманынан өз еркімен бас тартып, аватарға қосылады. Ал әкесі жолын қуған Азуланың әкесінен көңілі қалып, психикасы қирайды. Екеуі де бір ортада өскен, алайда жоғары талапқа лайық болған бағынышты ізбасардың менталдық жағдайы құбылмалы бола кетсе, анасы мен ағасының жылы тәрбиесі көмегімен өміріндегі дұрыс жолды өздігінен таңдай алған ізбасар ішкі үрейінен құтылады. Аватар біздің буынның икондық сериалы. Ол айтылғанға қоса тағы да көп сау әлеумет үшін өзекті тақырыптарды қозғайды. Соның ішінде эмоцияны тұйықтамай, нәзіктікті білдіріп, мәселені бірге шешу, қателігін мойындаған адамды кешіре білу, үйреншікті болған заттың өзгеруін қабылдап, жақсы жағын тану, тағы басқа. Ол ересек пен жастың назарын ұстап қалатын ермек қана емес, мәнді сабақтарды ауқымды демографияға қинаусыз жеткізе алатын көркемөнер туындысы. Осы себептерден Аватар жас буынды ашық ойлауға, жауапкершілікке тәрбиелеуге зор үлес қоса алатын хикая деп санаймын. Аватар соңғы ауа бүгіші. Қандай керемет туынды.